балаларға 12 жастан бастап көруге рұқсат берілген фильм.
Жәния! Жәния! Динарапай! Жәния! Динарапай, естаршыңыз! Динарапай, естарш! Динарапай, естаршыңыз! Жәния, ой, құртапай! Тыныш, тыныш! Жәния, жәния! Жәния, жәния! Машам, машам, машам! Динарапай, тыныш! Динарапай, тыныш, дим, қазір! Қазір! Науқас Исаева. Динара? Қасында бір әйел бар. Динара тұрсына ұстамайсыңдар ма? Алло. Я қайырлы күн. Не болып қалды? Султан, анаңыз қашып кетті. Не? Қашып кеткен емес. Өте қажетті дәрілерді қабылдап жүрген болады. Ол өзі қашылмайды. Оған біреу көмектескен. Қазір бір хабарын білем, сол хабарласам. Султан, жақсы, рахмет. Жақсы. Алмайтын жаққа бара жатырмыз. Мен үйге барам? Үйде ешкім жоқ. Судан үйді жауып тастаған сатылымға қойды. Сатып? Уайымдамаңызшы, Динара апай. Олар қазір барлығы сол үйге баратын болады. Ал біз ешкім таба алмайтын жаққа барамыз. Динара апай, уайымдамаңызшы. Әй, сендерінде жындықанадан қашын бар ма не? Өзің жындықанадан қаштың. Жалғыз өзің, нағып отырсың. Я, мен жалғыз. Маған ешкім көмектесе алмайды. Өз-өзіме көмектесуім керек. Қазір сен жалғыз емессің. Білем, Райхан. Бірақ әрне сені ойлап басым қатып кетті. Барлығы міне-міне келетін сияқты, бірақ келмейді. Қайтадан бос кеңістік. Сол баяғы жалғыздық. Ей, ерке балам. Мүмкін есіңе түспегені де дұрыс шығар. Өткенінде өкініш көп болса, қайтпексің.
ештең ойлама. Бәрі есіңе түседі. Қалай? Ештең ойлама деп айттым бой. Қатты күш салма, көмектеспейді. Себебі, мәселе баста емес, мұнда. Өткен өміріңнің ізі жүректе қалады. Жамандықта, жақсылықта жүректе. Оймен өзіңді қинама. Өзіңе еркіндік бер. Жүрегіңді тыңда. Сол кезде бәрі ашылады. Нарабай, не волк, не волк! Ой, а я хм. Сюда же нарабай, что ж? Ай, Зим. Хазар, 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 ты волк, хорошо здесь. Вот я в крысе. Сюда. Қайда алып келгенсің? Бұл мен үйім. Сізге бұл жерде ешкім деспейді, Динарапай. Ешкімге жол бермеймін мен. Өз үйіме алып бар дедім ғой саған. Динарапай. Ал телефонды. Қырқ сатқыр. Кім? Султан. Жауап бермеші өтінем. Жарайды, жарайды. Мен де сөйлесіп тұрам жоқ. Динарапай, не болды? Бас. Енді әрине күні бойы жүгірдік. Қазір шай ішеміз, бәрі жақсы болады. Отырыңыз. Қазір шай ішеміз. Жәния. А? Мен жындыханаға не үшін түстім? Енді қалай айтсам болады? Еркеш үшін бе? Солай сияқты. Ол емханаға қалай кірді? Мен оны ешкімге көрсетпеген сияқты едім. Динарапай, байқайсыз ба? Сіз жақсарып келесіз. Динарапай, бәрі жақсы болды. Мен қазір шай қойып келейін. Түк түсін сен бермесін. Жол бойындағы дәмханалардан қуырдақ жеген жақсы көремін. Сіздер де қуырдақ дәмді ме? Иә. Дайындалу ұзақ емес пе? Жаңа ғана пісірді. Онда мен қаймақ қосылған құймақ жеймін. Жақсы. Маған қуырдақ бере салыңыз. Жақсы. Көзем, сен қайдасы отырсың? Біз әлі 300 шақырымнан астам жол жүреміз. Әлден алуымыз керек. Санжар, Берке бұланды өз көзіммен көргім келді. Әрине, түсінемін. Әдетте ойыншықпен ойнамаушы еді. Сен әкелген ойыншықтармен ойнап отыр. Қан тартады ғой. Қанымыз бір. Бұйыртса мықты жігіт болады әлі. Иә. Саған қатты ұқсайды. Күн сайын өзіңнен аумай барады. Менің бүкіл қателіктерімді кешірші. Ол туралы айтпай ақ қояйықшы. Екеуміздің тек бақытты шақтарымызды ғана есіме алғым келеді. Рас айтасың ба? Балам, мен кездесуге қарсы болмағаныңа да рахмет. Қалаған уақытыңда келуіңе болады. Мазаларын көп алмаймын. Балаға әке керек. Қайда жүрсің? Ух, қалайсыз базай. Бір шаруалармен жүріп қойдым. Сықиып қиналыпсың. Қойда жүргендей. Адамдар хабарласып жатыр. Жұмыс тоқтап тұр. Иә, ренжімеңіз басаке. Бүгін бәрін бітіреміз. Киімді ауыстыр. Ау, былайсың ғой. А. Иә, иә. Жылдамырақ. Болды басаке. Ренжімеңіз, бәрі жақсы болады.
Маған не болған? Ол бүгін баласымен кездесті. Дұрыс. Мен де жақында үйленем. Құттайым. Рахмет. Динар апай, мен сіздің жақсы көретін тамағыңызды әзірлеп жатырмын. Динар апай, айтам да, мен немрасымында күшті е. Табиғат, таптыныш, табиғат. Ешкім азан болмай. Қанша ұйықтай білсеңіз, өзіңіз білесіз. Рахат. Қазір мұнша жағам, жақсылап тұрып демал балас. Содан кейін қымыз ішіп. Сен кімсің? Мен қайдамын, мен қайдамын. Динар апай, сабыр. Жолап апасың. Динар апай, мен қожай не? Кет! Динар апай, өтінем, қорқытмашы мен. Динар апай, Динар апай, өтінем. Жолап апаған, Динар апай. Өтінем, Динар апай. Динар апай. Динар апай. Динар апай, өтінем. Динар апай, өтінем, сабыр етін үші. Сұлтан. Сұлтан. Я, Жәния. Жәния, жыламаш. Сабыр ет. Бәрі жақсы болады. Жәния, апама қара дей. Болды жылама. Жақсы. Динар апай, Динар апай, қазір. Құлаймай. Немен аммай. Әсері, бір сағат бұрын басталу керек болады. Жақсылыққа сенейік. Мұны мекен жайы адамдар жіберіңіздер. Жақсы. Исі жақсы кене? Шөптердің жиынтығы. Сен үшін істеп жатыр. Мен үшін? Емді қасиеті мұқты екен. Осы шөп табу үшін ұзақ іздеді. 5 жылда бір рет өсетін. Райхан! Оу! Балтабай сізді мен үшін бір сирек өсетін шөптен дәрі жасап жатыр дейді ғой. Рас па? Иә, Райхан, сен айтып едің ғой, есіңде ме? Иә, есімде. Ең мықты шөп деп. Бүкіл емді жазады деп айттың ғой. Иә, өп өсе бермейтін шөп. Ол не үшін керек? Сенің жүрегіңді ояту үшін арнайы өскен шөп. Не? Асырым, ұстырма. Қайда? Ішкі бөлмеде. Бізді ертіп алып барыңыз. Сіз не істегеніңізді білесіз бе? Жоқ. Өзіме түсінбей қалам. Бұл дәріні уақытылы қабылдау қажет. Әйтпесе таңертең қабылдаған дәрі кері әсерін тигізе бастайды. Басында бәрі жақсы болған ғой. Сосын... Ал сосын? Сосын дәрі кері әсер ете бастады. Нақтысын айтыңыз. Мен танымай қалды. Бұл өзіңіз үшіне, науқас үшінде қабылдау жағдай. Енді бұлай қайталамаңыз. Науқас алып кетеміз. Бұл не? Айтыңыздар. Мен Райхан тура солай емдеген. Оған толығымен сені беруге болады. Бұл жайығына шөп қой. Маңғалы күн кетеді. Ойыңды жинақта. Осы жерде қанша уақыт болсаң, осы шөпті
мен сонша уақыт іздедім. Оны табу үшін мына тіземді тоздырып, ана жақта қаншама жүрдім. Іш. Іш енді. Ішіс. Көзімді жұмда іш. Еркебұлан, сен мені ұмытқан жоқсың ба? Көзайым, сенсің? Әрине ұмытқан жоқпын. Сен мені сүйесің бе? Мен сені сүйдім. Сүйемін де. Онда тезірек оралшы. Күтем. Жақында оралам. Тек мен күтш көзайым. Балам қашан қайтасың? Анашым? Анашым, сен мені ұмыттың. Жоқ, ұмытқан жоқпын. Онда неге тастап кетті? Тастаған жоқпын, анашым. Жақында барам. Апа? Анашым? Көзайым? Сенің бойың тазаланып жатыр. Жүрегінде, ойында тазалануда. Бұрынғы ерке болан қайтып оралады. Қазір көзіңді ашқан кезде өткен өмірінің бәрі ұмытып, жаңа күйге айналасың. Су! Су! Ой, бар, Райхан. Ем дегенді өлтір жібереді кетіне. Шып-шы осында, шып-шы. Әй, бұл жай ғана атыраспан қол. Сен аузыңды жабасың бұл жоқ ба? Бұл плацебо деп аталады. Плацебо, есу аз. Барлық ауырға ем бола беретін, бірақ өзінің еш қандай күші жоқ дәріні солай атады. Адамдар сол дәрінің күшіне сенгеніктен тез сауығып кетеді. Сонда сен мен тура осылай ем дедің бе? Сен емене, мен ана дала кезіп, ғажайып шөпті іздеп жүр деп ойлайсың ба? Бұй, ақмақ неме. Әй, кіргіз ананың үйге. Сәлеметсіз бе? Қандай себеппен торт алайын деп едіңіз? Досымның туған күніне. Егер де ер адамға таңдаған болсаңыз, мына жерден қарасаңыз болады. Осылар жақсы келеді. Маған мынаны бер салыңыз. Қайсысын? Қай тортты? Не? Қай тортты таңдадыңыз деймін? Торт? Атыңыз кім болады? Света. Сіз шынымен де торт алуға келдіңіз ба, жоқ? Қателесіп кіріп кеттіңіз ба? Жоқ, қателескен жоқпын. Телефоныңызды бола ма, Света? Не? Қайдағы телефон? Бірінші телефонымды аласың. Одан кейін кездесуге шақырасың. Содан кейін ақшамды алып лақтырып кетпекшісің ғой, а? Жоғал бұл жерден! Алаяқ, қарай көр өзін. Торт алам дейді ғой. Кет деймен саған. Бұған! Кет бұл жерден, алаяқ! Ұялмайсың ба?
торт алам дейді ғой. Япа, бізде бәрі жақсы. Жолдамыз әрі. Сіздер вокзалдасыздар ма? Димаш аға сәлем айтыңыз. Жарай тапа, сау болыңыз. Атаның бір жаққа бар жатыр ма? Я, демалыса кетіп бара жатыр. Қандай жақсы. Мен де Ерке Бұлан табылған соң Алакөлге демалуға барам. Қандай керемет. Сен ше? Менде уақыт жоқ. Демалыс туралы тіпті ойламаймын. Негізі демалып тұрған дұрыс. Кеттік жүрек. Мынаған не болған, ә? Бәрі есіне түскен шығар. Райхан, рахмет! Ой, рахмет! Сымды соғылдың ғой! Есіңнен адасқанысы ба, не болды саған? Есіме түсті. Барлығы есіме түсті. Ой-ой, мұны керемет болды ғой енді. А? Не болды, а? Есіңе түсті. Онда тұрған не бар? Не деп тұрсыз? Бақыт емес пе? Барлығы есіме түсті, қалайтсын бейсіздер? Оп, басы ба! Сүнеміз, сүнеміз. Сен үшін қуанып отыр ғой. Кейім ауыстыру керек. Маған жаңа кейім керек. Бұндай түрмен қала қалай барым. Не? Мына кейін ұнамай қалды ма? Бұрын кегенде сен іштеңе демеуші едің ғой. Жоқ, Райхан Балтабай. Әрине сіздерге алғысым шексіз. Рахмет. Сіздер мен құтқарып қалдыңыздар. Бірақ қалаға қайтуым керек. Соншама неге асығасың, а? Қалай асықпай менде? Бітіретін шаруам көп. Әкем, анам бар. Султан. Көзайымым. Оларға қаншама нәрсе айтуым керек. Барлығынан кешірім сұрауым керек. Ол осында келе жатыр. Асықпа. Кім? Сенің ағаң Султан. Султан? Иә. Сіз Султан танисыз ба? Әрине танимын. Өткенде көлікпен келіп кеткен сол ма еді? Иә, сол. Мені неге алып кеткен жоқ онда? Алып кетпет, онысымен қоймай. Сені осында қалдыру үшін маған ақшасын тастап кеткен. Не? Мені жақтыртпайтын рас, бірақ осыншама жек көреді деп ойламадым. Менің ақылымды тыңдасаң, Ерке, ол осында келген кезде сен әлі де өткеніңді ұмытқандай болып жүре бер. Сол кезде сен оның бар шындығын аша аласың. Тура айта салсам да болады. Тура айтсаң, ол сені тыңдамайды. Өзің ойлашы, қалай тыңдайды? Одан да астап рөлге еніп, түк болмағанда жүре бер. Сол кезде сен оның бар сырын аша аласың. Иә, Батсаба. Ей, есің шығара бермеш, а? Соны мен еститін болдың. Барлығын көзайым үшін жасады. Ой, көзайым болсын, көзайым болмасын. Шындықты ашу үшін күту керек. Сен дайын болсаң, біз де саған көмектесуге дайынбыз. Солай ғой, Балтабай. Әрине көмектесеміз. Райхан дұрыс айтады. Ақылды әйелді тыңдау керек. Әй, қойшы осы. Балтабай, мынаны қораға тық. Мен күтіп алайын.
Біз не күтіп отырмыз ба жүрден? Ештеңе. Бұл не, Сұлтан? Не көрмей тұрсың ба? Бұл не үшін керек? Аты үшін керек. Жерге емес, Сұлтан. Сен маған көмектесемін деп едің ғой. Мен қорқам. Іштеңден қорқпа. Сұлтан! Тыныш. Ақымақсың ба? Оны шақыруға болмайды. Райхан саған не де? Ол мен ағам ғой, Сұлтан. Ол маған келді. Тыныш тұрш деймін. Ол сені тағы да тасап кететін сияқты. Ол сыртта жақсы көрінгенмен, ондай адам емес сияқты. Жоқ, мен Сұлтан ғой. Тыныш тұр демей саған. Мен өзім барам. Ал сен есін білмейтін адам сияқты отыра бер. Бәрін бүлдіресің, тыныш. Қалғандар қайда? Кім керек? Өтірік білмегенсің бе? Райхан қайда? Міне? А, Сұлтан, келдің бе? Сонша ба жоғалып біткенің не? Келгім келген кезде келіп тұр. Ерке болан қайда? Жағдайым әз емес, нашар. Өткені ұмытқалы былай тұрсын, енді тіпті есінен адасқан сияқты. Әй, бір байқұс болды. Иә, қураған ағаш сияқты жатыр. Өлетін сияқты. Мүлде ештеңе білмей ма? Иә, ештеңе білмейді. Қиналмай өлсе жақсы болар еді. Екі күнге шыдамайтын сияқты. Ол мен үшін жақсы. Қазір қайда? Барып өз көзіммен көрейін. Тірі өлікті көргің келсе, жүр, көрсетейін. Алдымен үйге кір. Қозғалмай тыныш жат. Неге? Біз сені жақында өледі деп айттық. Не? Бастарың істей ме? Неге қорықтыңдар ғой? Сен қорқып кетті деп ойлайсың ба? Керісінше оның қуанғанын көрсең ғой. Өтірік. Өтірік болғанын мен де қалаймын. Қазір олар келген кезде сен қораған ағаш сақтан жерге жата қал. Ол сені нешін жек көретін маған қызық болып тұр. Не үшін екен мен білемін? А, мен білмеймін. Көлігіңде бір қыз отыр ғой. Қалыңдығың ба? Ол маңызды емес. Мен мұны ой еңбегін. Ақшаңды алып қой. Маған керек емес. Неге ұзақ уақыт келген жоқсың? Соны айтшы. Мен саған есеп беруім керек пе? Маған есеп бермей қой. Өзіңе есеп берсеңші. Түрің маған ұнамайды. Қатыгездік бар. Байқа, үлкен қайғыға ұшырамасаң болғаны. Не отты отырсың? Мен ал. Шығыңдар.
Шеке сөйлесем. Жүр. Өздері сөйлесін. Мен шығайда кетпейм осы жерде қалам. Жүр. Жүр енді. Сенен қалай шаршағанымды білсең ғой, Еркеш. Бұл өмірде екеумізді бірақ қана адам байланыстырып тұр. Ол апам. Бірақ апам қатты қателесіп жүр. Сен оның тырнағына да татымайсың, ақымақ. Апамды жындандырып есінен ауыстырған сен. Бәріне сен кінәлісің. Осының барлығын көру қандай қиын екен білесің бе сен? Бірақ соған қарамастан күн сайын сенің атыңды айтады. Ерке, ерке, ерке деген ат жек көрім. Естігім келмейді. Сен менің өмірімді құртып біттің. Болаттың сүйікті баласы. Сені де ешкім емессің. Ешкімге керегің жоқ. Сен қураған қурай ғана емес. Аяққа тапталған батпақсың. Мен сенің сүйікті әкеңді өлтірдім. Мен сенің кезек. Сен өлесің. Сенің көзіңді құртам! Көзіңді құртам! Әкем төлдірген сен! Неге? Неге? Айт! Айт деме сан! Айт! Өлтірем сен! Өлтірем! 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 Тұр! Келедіме сан! Өлтірмесін тұр! Болды, болды енді! Болды өлтіретін ана! Өлтіретін ана! Көтермен ана жақын бұл! Отыр! Отырыңыз. Ассалаумағалейкум. Бізге сіздің көмегіңіз керек. Қандай сұлу қыз, сәлем қарындас. Тыңдап тұрмыз сізді. Бізге сіздің бір көмегіңіз керек. Біз бір ферманыз деп жүреді. Қой атыш, мен қарындасымен сөйлесе олайшы. Қарындас айта беріңіз, тыңдап тұрмыз сізді, құлағымыз сізді. Атыңыз кім сіздің? Есімім Көзайым. Біз осы жердегі ферманыз деп жүрміз. Көмектесе аласыз ба? Мен бұл жердегі барлық ферманы білем ғой. Біз Еркебұлан деген жігітті деп жүрміз. Еркебұланды ма? Мен ғой Еркебұлан. Таттым дей беріңіз, мен. Жоқ, біз өз досымыз Еркебұланды. А мен сізге де дос болам қарындас. Біз досымыз Еркебұланды деп жүреді. Бауырым, қоя тұршы сен. Мен қарындасымен сөйлесіп тұрмын. Қарындас, айта беріңіз, не керек сізге? Осы жерде бір өзі тұрған ферма бар дейді. Қараңызшы, көмектесе аласыз ба? Мына жігітті осымен біраз адам іздеп келді. Танымал адам ғой деймін соған қарағанда. Онда қарындас былай. Мен сіз үшін бәрін айтам. Жасырмайын, бәрін айтам сізге. Былай, мына жолменен, қысқа жолменен, оу, қырды асып өтесіздер. Қырдың ар жағында жазық дала шығады. Жазық далада көліктің ары бері жүрген жолы бар. Сол жолдан ауытқымай, түзу кете бересіздер. Бір 30 шақырымда оң жағыңызда қара қораның басы көрінеді. Сол қораға қарай қия жолмен тартып барасыздар. Рахмет сізге. Сау болыңыз. Қарындас, қайтар жолда соғасыз ба? Қайтар жолда соқсаңызшы. Қарындас. Сау болыңыз, рахмет. Соқсаңызшы, қарындас, қайтар жолда. Әке, мен істедің, айт. Ештең істеген жоқ. Ол сен жақсы көрді, ақымақ. Түкіргенім бар. Түсінің бе? Сен менен барлығын тартып алдың, ақымақ. Сұлтан, болды, есіңді жи. Жетер енді. Не, қорқып алдың ба? А? Қорқып тұрғаным жоқ. Жол болмайтын, бешара болып тұрдың. Бешара болып қаласың, түсінің бе?
Солай ба? Онда сен өлесің. Балтабай! Сенің кезең түсі мөлек! Бас! Тоқтат!